Алматы – Қазақстанның оңтүстік астанасы. Мың бояулы қала. Әсерлі әрі қызықты тіршілігі бар жайлы да заманауи мегаполис. Алматы – Қазақстанның туристік орталығы. Шетелдік туристтің әрбір екіншісі осы қалаға қарай жол тартады екен. Алматыға келу қиын емес. Халықаралық әуежай әлемнің 60 қаласынан келетін әуе кемесін қабылдайды. Әлемдегі саяхаттар туралы ең ірі TripAdvisor сайтының мәліметтеріне сүйенсек, Алматының туристік әлеуетіне қызығушылық танытқандар саны бір жылда 37%-ға өскен екен. Honestly, when I was told that I would have to come to Kazakhstan to work, I imagined wild, deprived areas. I thought Almaty was an abandoned town in the middle of the desert. Right after landing, when I was off the plane, I told myself, Ben, you're such an idiot. Because Almaty turned out to be a beautiful, modern and Europeanized city. It's very livable. There are lots of signs in English, very friendly and hospitable locals, nice hotels, excellent restaurants. Honestly, Almaty has everything you need to live and work. I could quite easily send back half my luggage home. Алматы әуежайы қала орталығынан 30 минуттық жерде орналасқан. Әуежайға таксимен немесе қоғамдық көлікпен баруға болады. Мегаполисте автобус және троллейбус бағыттарының тармақталған желісі бар. Ыңғайлы жол айрықтары бар. 10 жылда олардың саны 30-ға жетті. Қаланың негізгі даңғылдарында қоғамдық көліктер үшін жеке бөлінген жолақ жолы уақытты айтарлықтай қысқартады. Сондай ақ қалада Қазақстандағы жалғыз метрополитен іске қосылған. Көздің жауын алатын көрікті станциялар, заманауи жылжымалы құрам, қай кезде болсын қол ұшын беруге дайын сыпайы қызметкерлер. Салауатты өмір салтын ұстанатын жандар үшін Алматыда Алматы байк велостанцияларының желісі жұмыс істейді. Велосипедті жалға алып, бір оқпен екі қоянды бір-ақ атуға болады. Әрі межеленген жеріңізге жетесіз, әрі таза ауада велосипедпен серуендейсіз. Сонымен қатар, Алматының жаяу жүргіншілер үшін артықшылығы көп. Жаңартылған көшелерді көгалдандыру, аумақтарды, жаяу жүргіншілер жолын, алаңдарды жабдықтау жүргізіліп жатыр. Қаланың бел ортасы ретінде танымал тарихи орталықтар өзгерістер орын алуда. Мұнда Алматы тұрғындары мен қонақтарының серуендеуіне, демалуына арналған орындар көбеюде. Бұл ретте Алматы республикадағы озық көлік жүйесімен мақтаналады. Көліктердің көмегімен қалада еркін жүріп тұруған емес, өзіңізге ұнайтын қаланың назар аударарлық жерлерін оңай әрі өз еркіңізбен қарап шыға аласыз. Алматыда мұндай жерлер өте көп. Осындай көз тоқтатарлық жерлердің бірі Көктөбе. Бұл тау теңіз деңгейінен шамамен 1100 метр биіктікте тұр. Көктөбеге арқан жолмен шығуға болады. Көктөбеде 30 метрлік шолу шеңбері жұмыс істейді. Туристер Алматының керемет көрінісін бағалай алады. Әсіресе қала ақшам түсіп жарық жанған кезде, яғни кешқұрым немесе түнде тіпті әдемі болып кетеді. Көктөбеде жыл сайын Алматы Көктөбе опера деген таңғажайып фестиваль өткізіледі. Ашық аспан астында оркестр құрамының әр мүшесінің көрсеткен өнеріне тәнті болған көпшілік барынша қошемет көрсетіп жатқанын байқаймыз. Қазақтың ұлттық Абай мейрамханасы да осында орналасқан. Оның ғимараты киіз үй түрінде салынған. Мейрамхананың әдемі безендірілуі мен ұлттық тағамдардың дәмі келушілердің тілін үйірері сөзсіз. Алматының тағы бір көрікті жерлерінің бірі аты аңызға айналған биік таудағы Медеу мұз айдыны. Мұнда қалаған адамдардың бәрі конькимен жаппай сырғанай алады. Қолайлы табиғи факторлар Медеу мұз айдынындағы мұздың жоғары сапасын қамтамасыз етеді. Сондай-ақ мұз айдында мәдени шараларды өткізіледі. 2017 жылдың жаз айларында бұл жерде жыл сайын өткізілетін халықаралық Star of Asia музыкалық фестивалінің ашылу салтанаты өтті. Фестивальге Азия елдерінің ең үздік орындаушылары қатысты. Бұл байқаудан Азия дауысы музыкалық байқауының дәстүрлер сабақтастығын байқаймыз. Star of Asia, San Remo және Новая Волна фестивальдері тәрізді континенталды маңызы бар шара. It's like a European city now. Very much so. It's obviously the citizens and the administration and everybody have been working very hard to make this into a first-class city. Теңіз деңгейінен 2260 метр биіктікте Шымбұлақ тау-шаңғы курорты орналасқан.
Ол географиялық жағынан мегаполиске жақын орналасумен ерекшеленеді. Курорт Алматы орталығынан небәрі 25 шақырым қашықтықта орналасқан. Медеуден Шымбұлаққа дейін керемет арқан жолмен көтерілуге болады. Бір қатар сапалы көрсеткіштер бойынша Шымбұлақ әлемдегі курорттардан еш кем емес. Әуежайдан бастап санағандағы қашықтығы жағынан бірінші орынды, маусымның орташа ұзақтығы жағынан екінші орынды, ал қарының сапасы бойынша бесінші орынды еншілеп тұр. 2017 жылдың қысқы маусымында Алматының биік тауында орналасқан курортта келушілердің саны рекордтық көрсеткішке жетті. Бір күнде Шымбұлақ пен Медеу курорттарына келушілер саны 28 мың адамды құрады. Бұл жағдайды 2017 жылы қыс айында бүкіл әлем спорт сүйер қауымының назары Қазақстанда болуымен байланыстыруға болады. Алматы қаласында өткізілген 28-ші бүкіл әлемдік қысқы универсиада, қыста өткізілген универсиадалар тарихында адам ең көп келген жарыс деп танылды. Жер жақан көз тіккен бұл универсиада, нағыз жастық жігердің аламаны, жарқын жеңістердің бастауы, болашақ олимпиада чемпиондарының мектебі, Алатаудың жауһар тәжіндей Шымбұлақ пен рекорд ұстаханасы Медеу осы күндерде талай жаңа есімдерді мәшһүр етеді деп сенеміз. Жарысқа әлемнің 57 елінен келген 2000-ға жуық спортшы қатысты. 2017 жылдың универсиада оқиғасын 80 елде миллиардтан аса адам тамашалады. Бүкіл әлемдік студенттер ойынның өткізу кезінде мегаполиске 100 мыңнан аса Қазақстан тұрғыны келді. Сол кезде Алматыға шетелден 30 мыңнан аса қонақ келді. Универсиада мегаполистің спорттық нысандарына деген қызығушылықты айтарлықтай артыра түсті. Қала тіршілігінде бұқаралық спорттың рөлі лезде жоғары көтерілді. Сөйтіп, Алматы қысқы спорт ойындарының өңірлік орталығы деген мәртебесін нығайта түсті. Көрікті жерлер Алматының төңірегінде де толып жатыр. Жыл сайын 10 мыңдаған адам ерекше сұлу, шарын шатқалын көру үшін келеді екен. Бұл жерде қала тұрғындары мен қонақтары қайран қалатын, заңғарлығымен ерекшеленетін қамалдар мекені орналасқан. Тағы бір танымал туристік бағыт үлкен Алматы көлі деген тау маржанымен әйгілі Іле Алатау ұлттық саябағы. Көл жыл бойы келетін туристерді таңдандырады. Небәрі бірнеше сағаттың ішінде саябақта жүріп даланы да көруге, алып шалғындарына баруға да, және мұздықтарға да көтерілуге болады. Тағы бір атақты туристік бағыт табиғаттың ерекше жаратылысы Қайыңды көлі. Мұнда мұздай суық суда шыршалар өсіп тұрады, бейне бір суға батқан орманды көріп таңданасыз. Бұл жер бүкіл әлемнен келген дайверлер мен табиғат жаратылыстарына әуес жандарды қызықтырады. Альпинизм саласына әуес жандар мен кәсіпқойлар Іле Алатау тауларына баяғыдан бері қызығушылық танытады. Ең атақты шыңы Нұрсұлтан деп аталады. Оның биіктігі 4000 метрден асады. Шың Алматы аумағынан жақсы көрінеді. Жыл сайын мұнда тау басына бұқаралық альпиниадаға қатысушылар көтеріледі. Алматы сан қырлылығымен ерекшеленеді. Табиғатының сұлулығы мен үлкен мегаполистің мүмкіндіктері керемет үйлесім тапқан. So I see more and more people coming from US, Canada, Sweden, Europe. So more and more interested in how Almaty is growing and how Almaty is developing. And actually I'm coming here for things which I cannot find in US. Қала өмір сүруге жайлы. Әлемдік деңгейдегі 5 жұлдызды қонақ үйлерден бастап, жайлы хостелдерге дейін кез келген талғамға сай қонақ үйлерді осынан табаласыз. Қаладағы 137 қонақ үйдің ішінде Алматының нышаны болып саналатын 25 қабатты Қазақстан қонақ үйін ерекше атап өткен жөн. Алматының 2000-нан аса мейрамханасы мен кафесі тамақ талғампаздарын сапалы қызметімен қуантады. Бұл жерлерден 50-ден аса тағам түрінің дәмін татуға болады. Қалада 150-ден аса сауда орталығы жұмыс істейді. Мұндай жерлерден Louis Vuitton және Christian Louboutin сияқты бүкіл әлемге танымал брендтер, жиһаз, алтын әшекейлер мен басқа да тауарлар сатып алуға болады. Алматының 30-ға жуық ірі сауда ойын-сауық орталықтарының бірі Есентай Мол.
Люкс санатты ультра заманауи сауда орталығында жергілікті және шетелдік брендтер өнімін сататын 160-қа жуық дүкен бар. Алматы Сейлс фестиваль қалалық женгілдіктер фестивалі дәстүрге айналды. Ол жылына 2 рет өткізіледі. Фестиваль кезінде Алматының 100-ден аса сауда орталығы сатып алушыларға 80%-ға дейінгі женгілдік ұсынады. Ал қаладағы 15 қонағы 40%-ға дейін женгілдік жасайды. Тауарлардың мол түрімен және алағылалығымен таңдандыратын дәстүрлі шығыс базарларының да алатын орны зор. Мұнда бәрі сатылады. Азық түлік, тоқыма, жиһаз. Базарда саудаласу дәстүрге айналған. Базардан құр қол кете алмайсыз. Егер сіз ұлттық тағамдарды бағалайтын жан болсаңыз, Алматы сіздің көңіліңізді әсте қалдырмайды. Өзінің жеке қазақ тағамдарынан басқа кез келген талғамнан шығатын тамақ дайындап береді. Дәмді әрі жылдам, жүрек жалғап алуға болатын, асханалар мен кафелер, қызмет көрсету сапасы жоғары әрі керемет жайлы таңғажайып мейрамханалар әр бұрышта кездеседі. Тойымды әрі дәмді түскі ас ішіп алған соң, жасыл ағаштардың көлеңкесінде серуендеген қандай керемет. Алматы көшелері көптеген бақтармен, саябақтармен және гүл бағымен безендірілген. 125 субұрқақ тұрғындар мен қонақтардың көз жауын алады. Іле Алатауының аппа қар басқан ұшар басына қарай отырып, керемет алаңдарда гольф ойнауға болады. Спорттың бұл түрінің Қазақстанда пайда болғанына, салыстырмалы түрде алғанда көп уақыт бола қойған жоқ, бірақ өте танымал болып кетті. Алматыда керемет алаңы бар, 3 гольф клубы бар. Қаланың мәдени өмірі асып-тасып жатыр. Алматы 2020 даму бағдарламасының аясында халықаралық оқиғалар, шаралар, көрмелер мен фестивальдер өткізіледі. 2016 жылы Алматы 1000 жылдығын атап өтті. Бұл мереке әлемдік ауқымдағы оқиғаға айналып, ЮНЕСКО-ның мерейтойлы әрі айтулы күндерінің күнтізбесіне енді. Мегаполистің 1000 жылдыққа орай өткізген салтанаты 12 қазан күні ұйымның Париждегі штаб пәтерінде өткізілді. Алматыда қызықты әрі ерекше экспозициялары бар 26 музей орналасқан. Ықылас атындағы халықтық музыкалық аспаптар музейі. Мұнда Абай, Біржан, Құрманғазы, Махамбет және басқа да атақты музыканттардың аспаптары қойылған. Жақында ғана ашылған Алматы мұражайына 40 мыңға жуық экспонат қойылған. Тарихи материалдардың ерекшеленіп берілуі әсіресе балаларды қызықтырады. Мұражайда соңғы үлгідегі мультимедиалық көрме технологиялары іске қосылған. Күн сайын оның 11 залына әр түрлі жастағы алматылықтар мен қала қонақтары келеді. Мұнда баршаңызға арналған мұражай экспозициясы ашық. Мұражай мүмкіндігі шектеулі жандар үшін және елбасының рухани жаңғыру мақалалық бағдарламасын іске асыру аясында салынған. Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаев 2017 жылы осы бағдарламаны бастама етіп көтерген сәттен бастап, Алматы сөз болып отырған бағдарламаны іске асыру үшін атсалысып келеді. Рухани жаңғыру бағдарламасы Қазақстан халқының қоғамдық санасын жаңғыртады және мәдениетті дамытумен тікелей байланысты. Рухани жаңғырудың басты мағынасы бұл алдыңғы қатарлы көшбасшы елдердің қатарына қосыламыз десек, жалпы ұлтымыз заманауи бәсекеге қабілетті, яғни тың өзгерістерді қабылдай алатын, озық технологияларды меңгере алатын, жаңаша ойлай білетін болуға жет. Алматыда 16 театр жұмыс істейді. Қойылымдар әртүрлі, оның ішінде пьеса, опера, балет, кез келген көрерменнің талабын қанағаттандырары сөзсіз. Қазақстанда 160-тан аса ұлт пен халық тұрады. Мультимәдениетті және космополиттік Алматыда 120-дан аса ұлт өкілдері бейбітшілікте әрі келісімде өмір сүріп келеді. Алматының мультимәдениеттік мәртебесі ұлттың төл театрларын ерекшелеп көрсетеді. Олар ұйғыр, корей және неміс театры. Заманауи ойын-сауыққа әуес жандарға Алматы кинозал, боулинг, бильярд және басқа да ойын-сауық орталықтарынан бастап көптеген жерлерді ұсына алады. Түнгі Алматының тіршілігінде мыңнан аса жарық көзі бар. Барлар, түнгі клубтар жұмыс істейді. Айналадан әуен, күлкі естіледі, би алаңдарын да байқайсыз. Қалада көңіл көтеріп демалу үшін барлық жағдай жасалған. Өйткені түнгі Алматы тек әдемі ғана емес, сондай-ақ қауіпсіз қала. Көшелері жап-жарық, 74 мыңнан аса бейнебақылау камерасы жұмыс істейді.
полиция қызметкерлері заманауи техникалық құралдармен жабдықталған. Алматының маңызды білім беретін және орталық Азиядағы маңызды медициналық орталық ретіндегі рөлі де жыл санап артып келеді. Алматыда жоғары дамыған кардиохирургия, нейрохирургия және бала босандыру салалары өңір тұрғындарына аса қажет. Тиісті халықаралық стандарттарға сәйкес келетін жоғары білім алу үшін Алматыға жыл сайын ондаған елден мыңдаған студент келеді екен. Медициналық туризм даму үстінде заманауи жабдықтар мен біліктілігі жоғары дәрігерлер Қазақстанның барлық өңірі мен шетелден келетін емделушілерге қызмет көрсетеді. Іскерлік туризмде кеңінен таралған. Алматыда тұрақты түрде форумдар мен симпозиумдар өткізіліп тұрады. Маңызды мәмілелер мен келісімдер жасалады. Қолайлы инвестициялық ахуал Алматыға өзінің бизнес идеяларын іске асыру үшін келетін іскер және бастамшыл адамдарды тартады. Алматы – мыңдаған мүмкіндіктер қаласы. Алматыға бір көргеніне мәңгі ғашық болып қалу үшін санаулы сәттің өзі жеткілікті. Ал егер оның сан алуандығына тәнті болғыңыз келсе, бір ғасырдың өзі аздығы етері сөзсіз.